Hello, hello, dear learners. Today we'll learn new theme is reading. The text is international festivals. Саламат намалар, бүгін біз жаңа тақырып өтеміз. Оқылым интернационалды, яне ұлттық фестивальдар. To go. Let's remember these verbs. Есімізге бірнеше етістіктер еске түсіреміз. To go. Бару. To jump. Секіру. To make. Жасау. To celebrate. Тойлау. To decorate. Әсемдеу. Немесе әрлеу. Now, look at these texts about Fernanda, Heidi and Clara. Then listen to the text and put the words go, decorate, make, celebrate, jump into the text. Бұл жерде бізде үш адам жайлы текст берілген. Фернанда, бірінші міне Фернанда жайлы, екіншісінде Хейди жайлы, үшіншісінде Клара жайлы. Енді біз осы үшеуі жайлы тыңдалым тыңдап, одан кейін мына жерде берілген етістіктерді мына қалып кеткен тексттегі орындарға қойып шығуымыз керек. Міне бірінші, екінші, мына жерде үш, төрт, мына жерде бес, яғни бес. Сөз қалып кеткен етістік, ол етістіктер міне беріліп тұр. Осы етістіктерді біз мына жерде тыңдалымды тыңдай отырып, текстті оқи отырып, осы сөздерді қойып шығамыз. Now let's listen. Ал енді тыңдаймыз және тыңдалыммен бірге қатар оқып отырамыз. Track 2.3. Reading. Exercise 1. Fernando. Hi. I'm Fernando, and I'm from Spain. One of my favorite celebrations is the New Year. New Year's Eve is the day before the New Year. And in Spain, on New Year's Eve, we eat 12 grapes at 12 o'clock. It's very funny. I also like my name day. Because I go to a restaurant with my family, and we celebrate. Heidi. Hello, I'm Heidi. Midsummer Day is in June, and it is an important celebration here in Norway. The name of the celebration is Jonsok. On the eve of Midsummer Day, we make big fires and have parties outside. People dance and sing, and my friends and I jump over the fire. We eat fish and potatoes. Clara. Hi, I'm Clara, and I'm from England. Christmas is my favorite celebration. We decorate our house and we have a big Christmas tree. The days before Christmas, my friends and I sing songs called carols in front of people's houses. We get sweets and money. On the 25th of December, we have a family meal. My dad cooks turkey, and we open our presents. Okay, could you put the verbs into the text? Енді сөздерді текстерге қойып шықтық ба? Біріншінде, I go to a restaurant. Мен ресторанға барамын, я? Екінші, and we celebrate. Және біз тойлаймыз. Үшінші, we make big fires. Біз үлкен оттар жасаймыз. And I jump over the fire. Мен оттың үстінен секіремін. 5. We decorate our house. Біз үйімізді әрлейміз. Ең соңғысы міне decorate деген сөзді беске қойдық, я? Decorate. Енді текст не жайлы екенін түсінуге тырысамыз. Әр бала, яғни әр адам өзінің мемлекетіндегі
жаңа жылдың тойлануы немесе қайын басқа да бір мейрамдардың тойлануы жайлы айтылған, е? Мысалға Фернандо. Hi, сәлем. I'm Fernando. Мен Фернандамын. I'm from Spain. Мен Испаниядамын. One of my favorite celebrations is New Year. Менің ең сүйікті тойланатын мейрамым ол жаңа жыл дейді. New Year's Eve is a day before the New Year. New Year, яғни жаңа жыл евасы ол жаңа жылға дейінгі бір күн бұрынғы күн дейді. And in Spain, яғни Испанияда, on New Year's Eve we eat 12 grapes at 12 o'clock. Яғни Испанияда жаңа жылдық күнде, яғни жаңа жылға бір күн қалған күні түнгі сағат 12-де біз 12 штук, яғни 12 дана жүзім жейміз дейді. It's very funny. Бұл өте қызықты. I also like my name day. Сонымен қатар мен өзімнің күнімді жақсы көрем дейді. Because I go to a restaurant with my family. Кені мен отбасымен ресторанға барам. And we celebrate. Және біз тойлаймыз. Heidi. Hello, сәлем. I'm Heidi. Мен Heidi-мін. Midsummer day is June. It's in June, and it's an important celebration here in Norway. Яғни Норвегиядағы ең маңызды тойланатын күн, ол жаңа жылдың ортасындағы күн, ол июньде дейді. The name of the celebration, яғни тойланатын күннің аты, ол Йонсок. On the eve of Midsummer Day, we make big fires and have parties outside. Яғни ол күні біз үлкен-үлкен оттар жасап, яғни сауық кештерін сыртта жасаймыз дейді. People dance and sing. Адамдар билейді және өлең айтады. And my friends and I, менің достарым және мен, jump over the fire. Яғни оттың үстімен мен және достарым секіріп ойнаймыз дейді. We eat fish and potatoes. Eat. Біз жейміз нені? Fish, яғни балық, and potato, яғни картоп. Ары қарай, Клара. Hi, I'm Clara, and I'm from England. Сәлем, мен Кларамын, мен Англиядамын. Christmas is my favorite celebration. Christmas, бұл менің ең сүйікті тойланатын күнім. We decorate our house. Біз үйімізді әрлейміз, сәндейміз. We have a big Christmas trees. Бізде Christmas ағашы болады дейді. Ең дәу үлкен Christmas ағашы болады дейді. The days before Christmas, my friends and I sing a song called Carols in front of people's house. Яғни Christmas-қа бір күн бұрын біз достарымызбен Carol адамдардың есігінің алдында деп аталатын өлең айтамыз дейді. We get sweets and money. Біз неше түрлі тәттілер және ақшалар аламыз дейді. On 25th December, яғни 25-ші желтоқсан күні, we have a family meal, яғни біз отбасылық ас болады дейді. My dad cooks turkey and we open our presents. Яғни менің әкем тауық етін пісіреді және біз сыйлықтарымызды ашамыз дейді. Okay, did you understand the text? Текст түсінікті болды деп ойлаймын. Ары қарай жаттығу орындаймыз. Now, homework, exercise 2, read the text again and write true false. Яғни берілген текстті қайтадан оқып, астында берілген бірден 6-ға дейінгі сөйлемнің дұрыс-дұрыс емес екендігін тауып, мысалға бірінші сөйлемде Fernando lives in Spain. Яғни Fernando Испанияда өмір сүреді. Дұрыс болса true, ал дұрыс емес болса false. Дәл осылай үй жұмысы ретінде өзіміз орындап шығамыз. Okay, good luck in doing your homework. Goodbye.